Саламатсыздар, достар. Біз тағы Покердом площадкасына кірдік. Бүгін мен сендерге айтатынды: осы видеоның астында, описанияда Покердом ссылкасы тұр, промокоды тұр. Регистрацияда өткен соң бізде промокод тұрады, оны жазуға болады. Покердом бізде казино ойындарды ойнау болады. Тағы бізде спорт, киберспорт дегендер бар площадкасы. Осы жерге кіріп, достар, қараңыздаршы, бізде бәрі бәрі тұр. Лига конференция УЕФА, олар бәрі тұр. Ой, қаншама ставканы қоюға болады, достар, қараңыздар. Лига Европа УЕФА, популярный клубтар, футболдың клубтарын тұр. Мен өте білмеймін футбол туралы, осы ставкалар туралы көп білмеймін. Мен казино туралы жақсы білемін. Казино көп, көбірек мен казино жақта ну, ставканы білем, сендерге айтып кетейін. Қараңыздар, достар, бізде осы ставканы қоятын болсаңдар футбол жағынан, иә, осы жерге қойдыңыздар ставканы. Осы жерде бізде прямой трансляциясы болады, жүргізіледі. Оны қарауға ешқандай ссылкаға кіріп, басқа видеосына кіріп керегі жоқ. Бізде бәрі осы жерде тұр, оны бәрі осы жерде көруге болады. Басқа бір жерге кіріп қарап керегі жоқ. Тағы бізде Покердон бізге экспресс дня беріледі. Бізге общий коэффициенттер жинап, қанша ставканы кіргізсең, қанша выигрышы тұр, бәрі осы жерде дайын тұр, көруге болады. Топ аутрайт деген бар бізде. Қараңыз, достар, сендерге футбол, сендер футбол жағына білмесеңдер, бізде бәрі басқа спорттар бар: футбол, бокс, хоккей, баскетбол, волейбол, гандбол, бәрі бәрі спорттар тұр. Велоспорт, гольф, бәрі бар. Осы площадкада бәрі бар, достар. Тағы не айтып кетейін сендерге? Сендер киберспортты жақсы көретіндер болса, олар бізде тоже бар. Қараңыздаршы, достар, киберспортта ең популярный спорттар тұр: Дота, CSGO, Legend of Legends, олар бәрі осы жерде тұр. Осы жерге бәрі қоюға болады ставкаларыңызды. Қараңыздар, достар, тағы бізде лайв деген страницасы бар. Лайв деген олар қазір өтіп бара жатқан ойындар тұр, оларға сендер қойып қарауға болады, достар. Футбол жағына білмесеңдер, біздер сразу тұр менде хоккей, баскетбол, теннис, бәрі, FIFA тұр, волейбол тұр, бәрі, CSGO тұр, бәрі тұр, достар. Тағы не айтып кетейін? Мои ставки, оларға кіреміз. Мен ставка қоймаймын, мен казино жағынан ойнаймын, менде жоқ. Қараңыздар, достар, сендер қоятын болсаңдар, осы жерге қоясыз, кіресіңдер. Мои ставки дегенде бәрі тұр, достар. Сендер ұттыңдар, ұтылдыңдар, отказ бердіңдер ма, осы бәрі жерде, осы жерде тұр, қарауға болады, достар. Тағы не айтып кетейін? Покер домға кірсеңдер, осы площадкаға, спорт деген площадканы кірсеңдер, поиск, поисковик бізде тұр. Кіреміз, іздейміз жақсы көретін спортты. Допустим, футболды іздедіңдер, соны басасыңдар. Футбол туралы қандай ставка, не, не, бәрі сол жақта, мына жақта тұр. Покердом новостьлары бар, оған кіресіңдер, достар, қарайсыңдар, қандай не тұр. Ставканы күткен соң осы жерге кіріп қарауға болады, достар. Акция жүргізіледі, казино жағынан акциялар болады. Сол акцияға кіріп, ойнап, ақша ұтуыңызға болады. FAQ деген, достар, ол бізде сұрақтарыңыздар. Ең көп сұрақтар болған, олар міне осы жерде тұр. Осы жерде бәрі сұрақтар тұр, достар. Тағы бізде безопасность. Сендер қорқатын болсаңдар, мен документін кіргіземін, тағы бір жерге кіргіземін. Осы жерде бәрі тұр. Защита информации. Покердом ол бәрі конфиденциально, достар. Осы площадка уже 9 жыл рынокта тұр, ойлаңыздар, 9 жыл, достар. Тағы бізде Телеграм бар, ол жаққа кіріп тіркеліңіздер, достар. Провайдерлер, казино провайдерлер, бәрі слоттар осы жерде бар. Бонусный системалар бар бізде, достар. Ол Покердом әр апта сайын обновляться етіледі. Кіріп, бонустарға кіргізіп болады. Промокод, достар, описанияда промокод тұрған, осы жерге жазуға болады, достар. Осы жерге жазып, промокодты действовать етуге болады. Кіріңіздер, достар, промокодты жазыңыздар. Тағы не айтып кетейін, достар? Депозит. Депозит туралы: сендер ақша қайда салайын десеңдер, осы жерде тұр. Банковский карта, Виза, Мастеркард, мобильный связьдарың бар болса, достар, сол жаққа тіркелесіңдер. Бәрі осы жерде тұр. Ақша ұтып алыңыздар, мен ұтамын, ұттым, ақша қалай шығарамын десеңдер, осы тұр. Виза, Мастеркард, олар бәрі бәрі осы жерде тұр, достар. Тағы не айтып кетейін? Фильтрлар бар. Мынау бізде мини тез меню. Осы жерде спорт, покер, казино, бәрі осы жерде оңай оңай кіруге болады. Қараңыздар, достар, сендер ставка спорт жағынан қойсаңдар, не істеймін, тағы не істеймін дегендер, қараңыздар, фильтрлар. Казино ойнағым келіп тұр, фильтрларға қосасыңдар. Провайдер, ана слоттардың провайдерлер осы жерде бәрі тұр. Міне, мына жаққа кіремін. Осы жерде мен ол Геймбургер деген провайдерлер, ол тек қана сол провайдердің компаниясының ойындары тұр. Осы жерге кіріп ойнауға болады, достар. Покердом ол ең жақсы жақсы компаниясы, оларға кіріп ойнауға болады, достар. Қараңыздаршы, бәрі оңай. Сендер спорт жағына кірсеңіздер, ол сендерді басқа бір ссылкаға лақтырмайды. Олар бәрі осы ссылка, осы Покердом ішінде болады. Кіріңіздер, ойнаңыздар, қараңыздар, достар. Басқа бір жерге кіріп, басқа бір жерде көруге керек емес. Міне, осы жерде бәрі дайын тұр, достар. Кіресіңдер, қарайсыңдар, достар. Осы мен бүгінге бітірдім. Покердом туралы, спорт туралы айтып кеттім. Каналға тіркеліңіздер, лайк қосыңдар. Осы ссылка описанияда, бізде промокод тұрады, описание, Покердом тұрады. Келесі кездескенше.